Маған бүгін жүкті әйел келді. Мен алғашқы жүктілігінде маған УЗИда қыз деді, бірақ мен ұл босандым. УЗИ сонда қателесе ма деген сұраққа жауап айтқым келіп отыр. УЗИда әртүрлі мамандар отырады, қателесуі де мүмкін. Жалпы егер ол білікті маман болса, тәжірибесі жоғары болса, ол қателеспейді. Мүмкін ол қателескен маман енді УЗИді алғаш рет үйреніп жүрген, енді датчик ұстап, енді үйреніп жүрген дәрігерлердің бірі де болуы мүмкін. Және аппараттың жаңағы изображение дейді ғой, кескін, мына аппаратты жаңағы көрсеткішіне де байланысты. Кейбір аппараттар өте ескі да, соған да байланысты. А жалпы нақты мүмкін олар ерте айтып қойды, қателесті. Нақты қыз, ұл екенін толығымен